Бүгін аймақ басшысы көктемгі егіс науқанына дайындық және су мәселесі бойынша жиын өткізді. Онда бейнеконференция арқылы аудандар мен қала әкімі есеп берді. Аталған жиында егіс алқаптарын, ауыл шаруашылығы техникасын, тұқым мен тыңайтқыштарды дайындау, сондай-ақ фермерлердің жанар жағармаймен қамтамасыз етілуі және қаржыландыру барысы да басты назарда болды. Егіншілік агрокешенді ауқымды сала. Жыл сайын көктемде егін егуді сапалы әрі жүйелі жүргізу зор жауапкершілікті жүктейді. Сондықтан облыс әкімі Бердібек Машбекұлы асыраушы салаға аса мән береді. Аймақ басшысы алдымен ауыл шаруашылығы басқарма басшысының есебін тыңдады. Қайрат Тілеубайұлының айтуынша, бақша, көкөніс дақылдарының көлемі биыл айтарлықтай артқан. Жиын барысында аймақ басшысы егіннің жоспарланған мөлшерінен артық егілуі керек екеніне баса мән берді. Сонымен қатар өткен аптада май бағасының өсіп кетуі облыста майлы дақылдар, яғни мақсарының аз болғанынан екені белгілі болды. Бұл ретте аймақ басшысы аудан әкімдеріне көктемгі егін науқанына барынша жүйелі кірісіп техникаларды сайлап қоюды тапсырды. Мынандай жағдайда болған бар, ертең шілде айларында күннің қатты ыстық болуы мүмкін. Сондықтан бізге қосымша су керек болады. Соны біз енді қазірден бастап ойлануымыз керек. Қалай болады, не болады? Сондықтан Нұржан Болдар, мен сізден сұрайтын. Шөлеріңізге мен тапсырма берем, бір аптаның ішінде тағы да қосымша барлығын есептеп, оның кейін маған мәлімет берулеріңізге қалай болады, не болады. Сонымен қатар биылғы жылы егінге арналған 324 жаңа техника сатып алынған. Осылайша былтырғы жылмен салыстырғанда 10%-ға жаңарып отыр. Айта кетейік, жері қолайлы Жамбыл өңірінде құлпынай мен таңқурай өсіру мықтап қолға алынғаны белгілі. Бұл ретте Бердібек Машбекұлы осы бағыттағы жұмыстарды бәсеңдетпей, толық қуаттылығына шығарудың маңыздылығын атап өтті. Ал аптап ыстық болғанда су тапшылығы туындамас үшін қазірден қамдану қажет екенін баса айтты. Ең негізгі жұмысы ауылдың әкімдерімен бірігіп тағы да ана шаруаға түсіндіріп айту керек. Неғұрлам көбірек тұқым, оның үстінен өзімізде болды тұқымның барлығы кәсіпқосалықта. Мынау еврофинда, соны біз енді алуымыз керек, десе болмайды. Ең үлкен мәселе техника жөнінен Нұржан Болдар кешенмен сізге айттым. Мынау СПК менен басқа да бізде кәсіпорындар бірігіп жұмыс істеу керек. Сарыарқа автопромменен тезірек анау біріккен кәсіпорынды ашуымыз керек. Егін егу жыл сайын сапалы әрі жүйелі жүру керек. Жиын соңында облыс әкімі жаңа сайланған орынбасары Нұржан Молдиярұлы мен аудан әкімдеріне тиісті басқарма басшыларына бақылауды күшейтуді тапсырды. Ардана Жарылқасын, Султан Жорабай, Мейірбек Сауранбаев, 77 News.